Кабул тұрғындары Талибан қозғалысымен ақш жасаған бейбіт келісім жобасына ризашылық білдірді. Ол құжатқа сәйкес шетел әскері Ауғанстаннан 18 айдың ішінде шығарылуы тиіс. Ақш бастаған коалициялық күштер бұл мемлекетке осыдан 17 жылдан астам уақыт бұрын басып кірді. Сол соғысты тоқтату жөніндегі келіссөздер Катар астанасы Дохада 6 күн бойы жүргізілген. Оның нәтижесі айтарлықтай жетістік ретінде бағаланып отыр. Дегенмен ауған үкіметі мен тәліптер арасында бұл мәселе жөніндегі келіссөздер немен аяқталары әзірге белгісіз.